Сәлеметсіз бе оқушылар? Әдебиет оқу сабағын бастаймыз. 71-ші сабақ. Сабақтың тақырыбы жұмбақ айтып берейін. Сабақтың мақсаты жұмбақ туралы түсінік аласың. Суреттің көмегімен жұмбақтың екінші бөлігін тап. Өмірі шықпай үйден бір өз үйін сүйреп жүр тасбақа. Үй үстінде ұқсас тас ай. Қыста суық аяздан бес саусақты қорғайды. Қолғап жауап. Жұмбақ айта білеміз. Жұмбақ бір зат немесе құбылыстың тұспалдап сипатталуы жұмбақ ұйқас сөздермен айтылады. Мысалы, бойын жерге жасырған бұрымы бар жасылдан бұл не болды екен? Сәбіз. Үйде бір-біріңе жұмбақ жасырасыздар ма? Ұзын-ұзын құсқауын ұзынына кім жетер? Жұбар ала кішкентай жұбарына кім жетер? Қабат-қабат қаттама, ақылым болса аттама. Метаграмма. Сөз ішіндегі бір әріпті басқа әріппен ауыстыру арқылы жаңа сөз жасау. Оқып жаңа сөзді тап. Бұдан егер бастасаң, адам бол. Бола малы көп. Бақташы. Бұны сызып тастасаң, ойла көптің сәні деп. Бақташы. Бұдан егер бастасаң, туысымын ардақты. Бұны сызып тастасаң, бола қалам салмақты. Туыс, уыс. Төртінші тапсырма, өзің білет бір жұмбақты жаз. Теңіздей терең, сүмбіген жетер әрең, білім. Сандығым бар өзгеше, қолым алып жүремін, іші башым ақтарып, ішін ашып ақтарып, өмір сырын білемін, кітап. Қорытындыла, бесінші тапсырма, жұмбақты шешу оңай ма? Жұмбақты шешу үшін не істеу керек? Жұмбақтағы ұқсас сөздер табу керек, ойлану керек, мағынасын түсінуіміз керек. Жұмбақ жаттап, жұмбақ айтысқа дайындаламыз.